Облыста кәсіпкерлер палатасында жергілікті білім басқармасының өкілі. Құрылышылар, жиһаз өндірушілермен Самұрық-Қазына Констракшн акционерлік қоғамының өңірлік өкілдері кездесті. Олар біріге жоба аясында Петропавлда салынып жатқан екі оқу орнын жиһаз жабдықтармен қамту мәселесін талқылады. Петропавлда жайлы мектеп ұлттық жобасы бойынша 4 мектеп салынады. Олардың екеуінің құрылысы өткен жылы басталды. Мекемелер Орман және Береке шағын аудандарында орналаспақ. Әр білім ұясы 600 орынға шақталған. Жоспар бойынша жайлы мектептер ағымдағы жылдың 42 айында қолданысқа берілуі керек. Орман шағын ауданында мектеп салуға арналған конкурстың жеңімпазы астаналық Асти жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Ал Береке шағын ауданында Петропавлдық Единство серіктестігі. Осы жобаны іске асыру шеңберінде Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы әр облыста жиһаз өнімдерін, құрылыс материалдарын және тиісті жабдықтарды өндіретін компаниялардың тізбесін қалыптастырды. Тізімге енетіндерге ерекше талаптар қойылды. Облыстық білім басқармасының өкілдері жиһаз өндірушілерге оқу және пәндік кабинеттердің, асхана және басқа бөлмелердің қандай болу керектігін жіті айтты. Парталар мен орындықтар, шкаф пен сөрелердің сипаттамаларына да ерекше назар аударды. Мектептер мен кабинеттердің дизайнын мердігерлер анықтайды. Бірақ білім басқармасы ретінде бізге салынып жатқан мектептердегі жиһаздар мен жабдықтардың балаларға шынымен ыңғайлы болуы маңызды. Ол үшін басқарма жұмыс комиссиясын құрды. Арнайы топ жайлы мектептердің әлеуетті директорлармен бірлесіп, кабинеттер мен жиһаздардың санитарлық және басқа да талаптарға сәйкестігін, тіпті розеткалардың орналасқан жеріне дейін тексеретін болады. Айта кетейік, биыл тағы 2 мектептің құрылысына конкурста жарияланады. 1200 орынға шақталған нысанның бірі Қопайда, ал 900 орынға арналған екіншісі Жасөркен шағын ауданында бой көтермек. Ақжүз Мұқатай, МТРК.